Қырғызстан парламенті премьер-министр қызметіне Темір Сариевті бекітті. Бұған дейін ол экономика министрі қызметін атқарған. Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелікке өтетін сәтінде елдің қаржылық әлеуетінің қыр-сырын жақсы білетін азаматқа премьер-министр қызметін сеніп тапсыру бекер емес. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Темір Сариевтің ойлануға уақыты болмады. Бұрынғы премьер-министр Жомарт Отарбаев Қырғызстанның Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелікке өтетін сәтінде отставкаға кетті. Сондықтан парламент ұзақ ойланбастан Темір Сариевтің кандидатурасын бірауыздан қолдады. Бұған дейін экономика министрлігін басқарған Темір Сариев Қырғызстанның Еуразиялық экономикалық одаққа қосылуына қатысты жол картасын жүзеге асырумен де айналысып келген. Мы все время говорили, что для нас это возможность. Еуразиялық экономикалық одақ біз үшін үлкен мүмкіндіктерге жол ашатындығын үнемі айтып келеміз. Дамыған нарықтар, тұтынушылық сұраныс ел экономикасына жаңа серпін береді. Темір Сариевтің жетекшілігімен үш министр жаңа қызметіне кірісті. Олар қаржы министрі Адылбек Қасымалиев, экономика министрі Игорь Панкратов және көлік министрі Арғынбек Малабаев. Бұл министрлерге үлкен жүк артылуда. Олар ел экономикасының еуразиялық экономикалық одақ талаптарына сай жұмыс жасауын қамтамасыз етеді. Қырғызстанның өндірістік секторының тамырына қан жүгіріп, экспортқа тауар шығаруға мүмкіндік алады. У нас как-то дешевая электрическая энергия, да. Біздің елде қуат көзі арзан. Бұған қоса, аз жалақыға тер төгуге дайын жұмыс күші де жеткілікті. Кәсіпкерлер осы мүмкіндіктерді оңтайлы пайдаланып, жаңа бизнес түрлерін ашады деп ойлаймын. Күзде Қырғызстанда парламенттік сайлау өтеді. Жаңа сайланған саяси күштер премьер-министрдің ауысуына негіз болуы да ықтимал. Дегенмен Темір Сариев ел экономикасына серпін беріп, еуразиялық экономикалық одақ талаптарына сай жұмыс жасауын қамтамасыз етсе, министрлер кабинетінің басшысы қызметінде қалуы да ықтимал. Гүлмайра Қуатбайқызы, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Бішкек, Қырғызстаннан.